Бізге осы сайыс жақсы әсер беруде, қарқынды түрде өтіп жатыр. Төрт этаптан өттік. Бізге қиындау болғаны енді привод ПП-67-нен шамалы қиналғанымыз бар, қалғаны жақсы өтіп жатырмыз. Енді алдымызда екі этабымыз бар, өтуге тырысамыз. Барлық қатысып жатқан ОС-тер, аудандар өздерінің тәжірибелерін көрсететін жер. Ұйымдастырып жатқан Энергосистема мекемесіне алғысымыз шексіз. Так, согласие, разрешите время. Согласие на допуск. Рабочее место подготовим, дайте согласие. Мен жарысқа бірінші рет келіп тұрмын. Мекемелер арасында жарыс өте тартысты өтуде, барлығы керемет. Алған әсеріміз өте күшті. Командаларға бәріне сәттілік тілеймін. Осылай жылдан жылға осындай тартысты жарыстар бола берсін. Құрылдым ақ табанымда сүрініп, аққа көліңде. Біз жаңа соңғы этаптан жақсы өттік, алтыншы этаптан. Басқа этаптардан да жақсы өттік деген сенімдеміз. Сайысқа қатысушыларға сәттілік. Жарыс жақсы, жоғары деңгейде өтуде. Жауындарға да шыдадым. Көшпелі елім, мәңгілік өшпесін сенің шырағың. Елім деп соқсын жүрегің, елім деп соқсын жүрегің. Полигон проверит отсутствие напряжения на спуске 10 киловольт ККТП пофазно и установить ПЗ. Қарындасымның ары үшін қылышқа байлап намысын, батыр боп туған барысым. Тәуелсіздіктің таңы үшін, азаттығының бары үшін арманда кетті арысым. Көзіңнен ақты бозай жер, тарихқа куә қосай бер. Азаттық алған алашым, Алла бергенді асай бер.